қолдан із келмесе қоржынға қолды салып қомақты қаржын алғаннан не пайда 2023 жылға дейін шымкентті дамыту негізінде қаладағы айналма жолдар мен жол айрықтарын салу үшін кешенді жоспары түзілген ол үшін әр кезеңге тиісті теңгесі нақтыланып миллиардтар бөлінген бірақ салынуға тиіс жолдардың бірі басталса енді бірі әлі күнге дейін жоспар күйінде тұр басы барда аяқ жоқ іске жауаптылар не дейді? тұрғындарды толғандырған мәселені әріптесі мақсат тоқсанбай зерттеп қайтты әңгімені әрден бастасақ 2019 жылы үкімет басшысы асқар маминнің кезінде шымкент қаласын дамытудың және құрылысын салудың 2023 жылға дейінгі кешенді жоспарын бекіту туралы қаулы шыққан премьер министрдің қол қойылған құжатта шаһардағы түйінді мәселелер көтеріліп қаржылары нақтыланған осы сәттен бастап шаһардағы атыдардай дардай қонаев даңғылын шымкент ташкент тас жолымен жалғастыратындығы айтылып ақпарат беттері жарыса жазды бірақ кезең кезеңмен жасалуға тиіс жұмыстардың алғашқысы болып рысқұлов қонаев қиылысындағы айналма жол пайдалануға берілген лентасы қиылғанына уақыт өтпей жатып жол опырылып ортасына түскендігі жайлы айтылды да бүгінде қайта жамалған жолдың жалғасы әлі сиыр құйымшақталып келеді мамандар мұны былай түсіндірді ә, жер телімдерін мемлекеттік мұқтаждыққа қайтару бойынша бізге кішкене кедергілер бар бірақ егер ол кедергілер болмаса созбалаңқа салынбайды өз уақытысында бітеді жол өтуі тиіс жерлерде орналасқан нысандардың бағасын шығарып мемлекет балансына өткізу қажет бірақ дәл осы айналма жолдар мен жол айрықтарының жұмысына кедергі келтірген жеке тұрғын үйлердің игелерімен байланысып мәселені шешу қала әкімі мұрат айтеновтың құзыретінде зерттеу жұмыстары кезінде мамандар тұрғындармен тілдесіп тиісті құжаттарды алуға шамамен екі айға жуық уақыт кететінін атап көрсетті бірақ екі ай емес екі жылдан бері шешілмеген түйін қашан шешімін таппақ енді қай жылы дәл қазір мен қай жылы тапсырылатынын айта алмаймын себебі оның жаңа қаражатының бөлінуі бар бәрі барлық мысалы, иә мысалы жоқ мынандай былай түсіну түсіндіруге түсінген дұрыс деп есептеймін себебі мысалы бір жол айрықтың құны 10 миллиард болатын болса мысалға алатын болсақ 10 миллиард бір жылға аяқта деп бере алмайды, әр жылдың өзінің бюджеті бар әр жылдың өзінің ә, жаңағы жоспары бар сол себепті ә, біз бір жол айрықты негізі үш жылға жоспарлаймыз негізгі жоспарымыз кешенді жоспар нақты осы уақытта бітсін деген сөз емес бірақ созбалаңға салынсын деген тапсырма емес екендігі анық бірнеше жыл бұрын қала басшысы сайрам жібек жолы жол жолайрығын салынатындығын айтып жарияға жар салған көпті қуантқан істің ақыры ұзаққа созылмады құр ауыз сүрткен уәде жасалмақ түгілі әлі басталып та үлгермеген жібек жол сайыр, сайрамның ә, несі әлі жолайыы құрылысы басталған жоқ оның әлі сметалық құжаттамасының оң ә, қорытындысы алынған жоқ биыл аламыз а Ай екі айналма жолының екінші кезеңі 2020 жиырмасыншы жылы басталып 2022 жиырма екінші жылдың желтоқсан айында бітуі тиіс болған бірақ іс қираған құстың ұясындай шашылған күйде тұр мамандар мұны да бұзуға рұқсат бермеген нысан иелерімен байланыстырды сонда шаһардың тізгін ұстаған әкім бюджеттен ақша алғанымен тұрғындармен келісуде тілін таппағаны қалай яғни халық сұраса хан түйесін сояды әлде қарқынды басталған құрылыс жұмыстарының жалғасуы мегаполис мэрінің мандатының аяқталар уақытын күтіп тұрма. қалай десек те қарашаға лай батпақ кештіріп көлік тізгіндегендерді түңілдірген жұмыстарға бөлінген тиісті миллиардтар жеке тұлғаның қалтасына кетпей жүйелі жұмыстардың қарқыны артса дейміз мақсат 90 райымбек әмзе нұрберік тұрғын айғақ қоғамдық арнасының жаңалықтар қызметі